Былтыр марттан бастап тамағымнан ас өтпей қалған. Ас, су ішуге зар болып домалап жаттым. Осы арада бір сол менің қасымда көрген келінім бар, берген сен. Иә, мені куә. Сонымен тамақ шалмай, домалап, жылап жатып, 70 келі едім, 43 келі болып қалдым. Содан не істерін білмей, бар бала шағам, сосын сандықтағы бар дүниені алып, бала шағам-ау, айналайындар, мені шығарып салатын дүниелерді жинаңдар, мен кетем-ау, о жалғанға дедім. Сол кезде өш жердің 3 дәрісін қызым жылап емдеп әкеп, тамағынан өтпегенде неден өткізіп, көк дәрісін ше, соны берді маған соны. Соны езіп, мұнараға шіләңгі салбаған айтпақ, шіләңгім бар мұнарада, мұнардан тамақ құядым. Содан құйды маған соны. Сөйтіп жылағын деп жатам, Құдайдан тілеп, соны ішіп, бір күні нан беріңдер іштейін, бірақ нан өтпейді ғой мұнарадан. Қорқан нан жеме деген врачтар, жемеймін, сонымен аталақ береді, соны ішіп жаттым, қойдың құйрығын береді. Соларды ішіп жатып, Құдайға шүкір қалтырайтын денем, басым ауыратын бәрі қойдым. Б-ны бәрін ішіп, Құдайға шүкір қазір кейіннен Астанаға докторға барсам, ойбай, сіздің мынау ішіңіздегі жаралар қайда кетіп қалған дейді. Мен қайдан білейін дедім сосын. Не іштің деді. Содан кейін шынымды айттым, мен осы жаққа қыздар әкеп берді, мен соны ішіп жатырмын деп. Ой апа, мейлі, ұзақ жасайсыз, сіз 90-ға келесіз деді. Мені бірін өтіртмасын, бұл врачтардың да мен нөмірлері бәрі бар. Соған емделе беріңіз, сонымен іше беріңіз, қасыңызға адамды шақыра беріңіз деді. Сонымен осындай жайым бар шырақтарым. Қазір мен қақаңдап, мені Құдайға шүкір қайттан қалпыма келдім. Мені. Мен айтпесе осы уақытта Құдай біледі, о жалғанға кетіп қалатын ем. Мен шындықты айтып отырмын. Қазір осы дәрі, басқа дәріні ішпейін, осыны ішіп жатырмын. Рахмет сіздерге. Кім әкеп істеп жатса да рахмет айтамын. Әр уақытта. Қымбат сынбаңыздар.